Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассалаумалейкум құрметті көрермен. Аға, енді қазіргі таңда қазақтың және де осы Қазақстанда тұратын халықтың назарында жүрген актуалдық тема деуге де болады. Үрей туғызып жүрген мына Қытай мәселесін айналып кетуге болмайды. Көбі соны түсінбей жатыр. Бұлар жаңағы шекараға барып Қабанбай батырдың басын көтеріп не істеді, одан да көшеге шығып Қытайға қарсы шықпаймыз ба деген сияқты әңгімелер айтып жатыр. Түсінбеушілік болып жатыр да бұл жерде. Соны анықтап айтып кетсеңіз. Бұл енді жалпы біз мына әуелі өзімізді түсінбей, өзіміз қалай жаралдық, өлім деген не, неге осы мына біреулер осы бақыт өмір сүреді, неге біреулер бақытсыз өмір сүреді, менің өмірімде осындай бір қиындықтар қайдан болады деген тағдыр деген ғой. Сол адам өзінің тағдырын түсінбей, өзін танымай, біз мына жаратылысты қазір қараймыз ғой, мына ауа райы, күн шығады, күн батады, жаратылыс бірдей жаңбыр болады, осы әлемде түрлі құбылыстар болып жатыр, аяқ астынан бір осындай бір апаттар пайда болады. Бұның біз сырын түсіне алмаймыз. Себебі неге? Бұның бәрінің өзегі осы адамның өзінде тұр. Адам үшін, сендер үшін бәрін жараттым деген ғой, қызметке қойып қойған. Яғни біз үшін, біздің қалай өмір сүруімізге байланысты осы жаратылысты да Алла Тағала соған бейімдеп отырады. Сол сияқты енді біздің енді ол заманға сай өзінде осы тағдыр жазып деген тағда, біз енді онша оған ақылымыз жетпейді. Ол ақыл тағдыр жазып дегенде ол Алланың белгілі бір жобасы бар. Яғни мысалы қазақ болып біз қалыптастық па, біз қазаққа берген Алланың белгісі бір жобасы бар. Яғни мына бір А нүктесінен Б нүктесіне жететін, осыған лайықты осы заманда пәлен жылдарда мынандай нәрсені меңгеру керек деді. Бірақ сол меңгеруге тиісті нәрсенің оның арада қызметшілері бар ғой, ол енді біздер дейді. Яғни біздер де Құранда біздер, сендердің несібе береміз біздер деп сол қызметшілері бар. Сол біздер дегенде ол біздің атамамыздың әруақтары ғой, айналып келгенде бүкіл әлем. Сол бейімдеуге бізге хабар береді. Сонымен бірге егер де біз не нәрсені де қозғалысқа түсу үшін Ньютонның заңы бар да, екі қайық мына Ньютонның екісінде қайық бірін бірін теуіп сөйтіп қозғалысты дейді. Яғни бір нәрсе әсер ету керек. Әсер болмаса ештеме нәрсе қозғалмайды. Сондықтан сол әсерді бізге қарама қарсы Алла Тағаланың ғайбат күшін қарсылықтар жаратып қойған. Әр нәрсенің өз, не нәрсенің де өз қарсылық бар. Бір жақсылық пайда болса, соған қарама қарсылық пайда болады. Осындай жетіп біз енді қазақ халқы қазір енді үлкен мынау әлемдік қозғалыстың басына шығуымыз керек. Яғни біз әлемдік қозғалыстың басына шығып, сол қозғалысты меңгеріп, сол қозғалысты меңгерген сайын, өзіміз тағдырын меңгерген сайын, біз мына жаратылысты меңгереміз. Яғни біздің қазақ халқының мынау сондай бір жақсы дәрежеге жетуіне байланысты біздегі ана қуаттың көздері ашылады, ауа райы да дұрысталады. Тіптен сондай баяғы айтатын коммунизм деген тегін жердің өзіне сондай Алла Тағала көктен түсіріп жерінен өндіріп береді. Бізде бүкіл мына қуатты меңгереміз. Яғни ол үшін несі, біз өзімізден қуат өндіру арқылы Алла Тағала бізге жаратылыстың қуатын артады. Керісінше біз сол қуаттарды берген Алланың тағдырын пайдаланып, оны тек дүние тіршілігіне өзіміздің мынау тек қана дүниелік қызығымызға пайдаланатын болсақ, керісінше сол біз қуаттарды тауса береміз, оның орнына Алла Тағала сол қарсылықтарды арттырады. Мына Қытай халқы деген Қытай халқы өзі сондай төменгі халық, бірақ енді барлық өздері енді қарасаң ол қозғалыс қой, жәндік сияқты. Күн көру үшін олар бізден 10 есе артық еңбек етеді. Қозғалыс болды. Олар дегенде сондай жағдайда бізден төменге түскеннен кейін осындай Қытай халқынан қорқыныш салу, осындай бізге қарсылықтар болу, оның бәрі ол табиғи заңдылық, яғни заманның тағдыры. Осыған байланысты біз енді біздегі ішімізден өзіміздің арамыздан шыққан енді соның Әбілістің ұрпақтары бар. Яғни ол қажет етсе де етпесе дүниенің қызында жүргеннен кейін Әбілістің ықпалымен өмір сүреді. Әбілістен қандай білімменен салады, білім арқылы келеді, сол білімді халыққа таратады, біз солай өмір сүреміз деп. Осындай жағдайды біз қазақ халық қазір ең сонда ең өзіміздің нәсілдік тұрғыдағы ең төменгі дәрежеге түскенбіз.
Қытай нәсіліне жақын. Иә, Қытай нәсіліне жақын. Бұндай бұрынғы замандарда болмаған. Осындай жағдайда енді сол біз сол нәсілдерден азап көлуіміз керек, сол нәсілдерден шауыл жасауымыз керек, сол нәсілден біз енді рухани аз қаламыз. Шектен тек емес қой бұл. Иә, осының бәрі біз өзіміз осыны өзіміз сатып шегіп отырған Қытайдағы қазақтар шектен тек азап отқан жоқ. Төменге түскеннен кейін өзінің заманға сай түгі өзінің жалпы тектік дәрежесін жоғалтып алған. Ал тек жоғалту деген не ол? Иман жоғалу. Алдында осыны біздер талдадық қой. Иә. Осында Қытайдан келген қазақтардың ішіндегі ақсақалдарын осында шақырдық, отырдық, түсіндірдік. Неге зардап шегіп жатыр деп Қытайдың қазақтары Қытайда. Сонда біздер аруақ қолдайды деген сөзді олар ұнатпады. Енді бұл неге? Енді осындай жағдайда біз дін деген қиянат дейді. Шәкәрім атамызда онда арнаулы тоқталып кетуге болады. Ақыл арақ дейді. Ой мастық, дін қиянат, иман шатақ, жан нәпсі, жар хақиқат. Мені қысқыш дейді, мен ондай сырым білмейді, сыртымның қылмағай бат дейді. Мен деп. Осылардың өзіне мысалы біздің қазақтың философиясы ғой. Әуелік тұрғыда. Енді осыны біз талдап халыққа түсіндірудің орнына біз қазір Шәкәрім атамыз, Абай атамыз алаң жауып қоямыз, тек сыртын қаламыз, ішін алмаймыз. Бұл неге байланысты? Біздің қазіргі осы айтып отқанымыздың тектілігіміздің өз иманға тікелей байланысты. Яғни әр нәрсенің екінші ұғым болатын болса, ардың көрінісі, мысалы, ұят, намыс, ұждан дейтін болсақ, сол сияқты иманның бейнесі тектілік қой, тектіліктің өзінде қаншама сипатта бар. Ол иманнан пайда болады. Тектілік иманнан. Біз енді осыны, егер де біз иманды сенім дейтін болатын болсақ, өгізде сенім сенген адам бәрі тек топ шығып етті. Міне осындай жағдайда халықты алжастыру үшін, осының қарсылық өзіміздің менгеру үшін, бізге қазір мына масхаб дегеннің өзі халыққа кәм әбілістің жобасын орындаушы болды бір жағынан. Олар ұятты айтады, барлығын айтып жатыр, арақ ішу болмайды, зина жасау болмайды дейді. Бірақ сол молдалардың өзі зина жасап, арасын тығылып арақ ішіп, айтқандар көп қой жетеді. Неге? Егер жоқ, бәрібір де емес қой. Егер де сол тура жол хақиқат болатын болса, ондай істемес еді ғой. Енді осындай жағдайда енді сүйтіп отырып, енді мына бүкілің бәрі намазға сендер жәннаттық боласың дейді да, иманды жоғалтып қызмет жасап жатыр. Яғни сен әруақпенен жалған байтын әруақты терістеген өзі ол иман, яғни тегіңді. Иә, жеті ата тегіменен байланысы жою, ол иман жою. Иман жою деген ақыл жою. Осындай ақнақтық біз дәреге терістен түскеннен кейін, апай қазір қазақ халқында осындай бір дәреже, бірақ Алланың берген өзінің аруақты тәңір қылып алды дейді. Иә, тәңір қылып алды дегенде бұлар енді дұрыс қой, сүйдеп айтты, аруақ тәңір қылып алды деп айтқан кезде, бұлар өздерінің құдайсыздығын жасыру үшін осындай амалдар қылады. Өлісіне болады. Яғни олар имам ағзам тәңір қылып отыр. Имам ағзам қазір мысалы масхаб үшін тәңір. Имам ағзам сеған дейді, осы бәрін құтқарушы имам ағзам, бәрін бізді тура жолға салушы имамымызға, енді оны екінші бала масхаб дейді да. Сен құдай салмайды дейді, сен масхаб меңгерсең, ана отырған имам арқылы дейді, сен тура жолға түсесің, жәннатқа кіресің дейді. Мешке байлап қойып отыр ақылыңды. Бұл жерде жеке-жеке сен құдайменен байланыс дегенді жоқ. Енді оның тағы бір несі дейді, Алла көруші, Алла естуші, Алла білуші. Сол Алланың көруші, естушінің білушілігін сен тек имам ағзам масхаб арқылы ғана білесің дейді да, сен Алланы өзінен білмейсің дейді. Алланың белгісі керек жоқ. Сен Алланың мысалы сенің естіп тұрғанын сенді қайдан білесің? Алланың көріп тұрған сен қайдан білесің? Сен соны егер де Алланың раз Алла көруші болса, ол қалай көріп тұр сені? Ол Алла сені қалай сені естіп тұр? Алла сені біліп оның жауабы, оның белгілері бар емес пе? Әр нәрсенің. Алланың көргенін сен өзің ақылмен қабылдамайтын болсаң, Сен Алла сені көріп тұрған бар, имамдардан қалай мені көріп тұрған сұрам, ол ақымақтық қой осындай жерге біз енді оның бәрін айта берсек бір жетесіздік ақымақтыққа түсті. Осындай жағдайда қазақ халқына берілген өзінің жобасы бар ғой. Яғни қазақ халқы өзі ұлт есебінде өзін сақтау керек, Алланың бұйырған
жобасына сай өз сондай өсіп өну керек, сол дәрежеге жету керек. Я бір керек кезек бір кезеңге өту керек замандық қозғалыстың. Соған байланысты қазір ата жолы кезінде біздің мына егемендік алдық деп тәуелсіздік ата жолы қоса дамыды ғой, бірақ оны біз енді жоғалттық та, жоғалтқанмен жоғалған жоқ. Оны енді білімінде қазір жазылып жартылай жазылды, амалдары да бар, барлық нәрсе Құдайдан қалай белгі алу, хабар алу, осының бәрін біз хабар алып қанша мыңдаған, талай мыңдаған адам осы ата жол арқылы ауруынан жазылып жатыр, өзінің айтуы тағдырын түзеп жатыр, жақсылыққа жетіп жатыр мінекей. Осындай жағдайда енді біз Алладан хабар келіп жатыр. Қандайдан хабар? Ал енді барлық Алладан хабар келмесе оны кім істейді оны? Қараса енді мына ол түсінбейді. Ол жындардың, жындының қызметін, егер де ол жынды болатын болса, жын тәңір болған онда. Егер де жын бізге рахметін, бізге жақсылыққа жеткізетін бе, онда жындар тәңір болғаны ғой. Шын құдай болып шығады ғой. Құдайсыз құрайсынбайды дегеніз ғой. Біздің қандай жақсылыққа мейлі, адамдыққа деген кішкентай мейлі бір қадам болса, адамдыққа деген бір жақсылыққа деген бір нәрсе болса, ол Алланың өзінен жақсылықтың бәрі. Алланың өзінен болғаны. Жанды өсіретін болса. Егер де жамандыққа деген бір ниетім болса, ол Алладан басқа дейді ұғым. Міне. Сен бір жамандыққа түсіретін мейлі қандай ол керемет бір нәрсе, бүгін мен сен не қылдым, мен тағам болсын, мен қалмын, сен сонан жамандыққа түсетін болсаң, онда Алладан басқаның ықпалына түскенің. Сенің ауруыңнан жазылып атсаң, сен тағдырың түзеп атсаң, сен өмірге ұрпақ әкеліп атсаң, сен адамдыққа осындай бір ақылың өсіп атса, ол енді жыннан деп, рас ол жыннан. Жыннан бар. Өйткені себебі неге? Сен өзің жындысың, саған келіп, сені келіп, сен әулелік дәрежесі саған бермейді ғой. Саған сен жынды болсаң, сол сенен де таза жындардан саған қуат қосады. Сен сол тазалық көзген сен, жындарды мен адамдар өзімін құмшылық үшін жараттым деген ғой. Ол жын деген Алланың жаратқан ғайбат қуаты ғой. Жынсыз ажал жынмен. Қара түс мінекей. Сондықтан оны бірден анау жыннан мынаны деп, мынау хайуандардың бәрі қозғалып тұрып, мұны жүріп алады, қозғалсын, ол немен сонда? Олардың бәрі сонда керемет бір жанмен қозғалып тұрған жоқ ол. Бәрі жынмен қозғалып тұр ғой. Хайуан деген жын емес пе енді таза? Сол енді қызмет жасап жатқан емес пе Алла тағаланың? Сол сен сиыр тұрған анау жынмен қозғалып тұр ғой ол. Оны Құранда айтқан, мына қарын менен қан тамырының арасынан, мына қарын мен жынның, қан тамыры мен жынның арасынан сендерге таза сүт түскіземіз деген деп тұр да. Енді қан мен жыннан сен сүт пайда болады деп тұр ғой, сен азық қыласың деп тұр ғой. Енді сол сиыр деген сол жынменен, сол қанменен қоректеніп тұрған жоқ па? Міне осының бәрі бұл бұның ақымақтығы деген жаратылысқа кіретін болса, бәрі қарама қайшылық, бірақ біз бұны түсінуден қалғанбыз. Өйткені ақылдың бәрі негізденіп кеткен, халық мүсін, мейлі қандай ел білуші болсын, мейлі дін мүсін, қазір біздің сөздеріміз айтқан түсінбейді. Себебі неге? Мына мастыққа түскен. Яғни арақ ішіп алған. Арақ деген не? Арақ деген өзі мидың шырыш қабатынан пайда болатынын шәкәріміз айтқан ғой. Ал бастағы сары суды шақырамын дейді да жынды. Ол арақ. Ақыл деген баста жын болып пайда болады мінекей, сары су болып мінекей, жынмен байланысты ақыл деген. Сол ақыл арақ, сол бүкіл біздің қан тамырымызды қуалап, ол Құраннан пайда болады да. Яғни Құран арқылы біздің қандай жағдайда болсын, бізге ол Құран әлемге түсіген Құранның үнсіз еш нәрсе қозғалмайды, еш нәрсе ол өсіп өнбейді, Құранның үнінен пайда болады. Сол біз арақ деген біз өзіміз өндіреміз. Сол бастың шырш қабатынан қабатты 62 тамырды қуалап, арақ, мінекей мен оның бәрін айтқаным, арақ адамның Құранда білім көздейді. 62 тамырға еніп ақылға дарейді. Ми қабатында шырштан арақ пайда болады. Бүйрекке әсер етіп, бүйрек толық қорыта алса, ақыл түгел болады. Бүйректің жұмысына ақыл тәуелді. Енді сол бүйректің жұмысын бүлдіретін не нәрсе? Осы зинамыз, біздің дәрет алмауымыз, дұрыс суды қорыта алмауымыз, тағамымыз, жалаңаш жүруіміздің бәрі бүйректің жұмысын жұмады. Бүйректің жұмысы төмендеді ме? Енді біздің бүйрек тағы неге ме? Біздің белдік қуатымызға да тәуелді ғой, бүйрекпен байланысты. Сенің қазіргі мысалы потенция, бүкіл еркен белсіктерің бәрі қаяқтан пайда болып отыр? Осы ақылдан пайда болып отыр. Ақылдың дұрыс арақ. Ақыл, яғни арақтың құрамы өзгеріп кеткеннен пайда болып отыр. Біз сол арақтан ақыл жасай алмай отырмыз.
Осыдан пайда болып отыр. Сондай жағдайда енді халық бізге Алла Тағаланың көмек келді. Яғни біз ата жолына, біздің қанша мыңдаған адамдар осындай дәл деп атымыз белгі түсіп жатыр. Оны қыспаққа түскен адамдар келіп жатыр. Біз бұны мен бірақ қазақ халқын ешқашан дәлелдемейміз. Ел билік ешқашан бұны мойындамайды. Мына білімді қауым бәрі мойындайды. Өйткені олардың бәріне білім менен теріс ойды салып қойғаным, мына діннің ықпалы, мына мазхабтың ықпалы, осылардың бәрі біз азғындыққа түскенбіз енді төмен дәрежеге. Осындай кезде не істейді енді? Олардың бәрі енді соны меңгеру үшін, біз төменгі дәрежеде қуаттарды меңгеру үшін қорқыныш салып қояды да, қорқыныш деген әбіліс. Анау Қытай өйтіп жатыр, ол бүйтіп жатыр, біз үстіне қыбатын, завод салатын, біз тегіміз жоғалатын болды деген осында қорқыныш салып өтті. Ол қорқыныштар қара нәрсе біздің ішімізден белгі орын ала береді да, біз онан сайын азғындай беріміз, төмендейміз, ауру, енді біз қолдан жасап жатырмыз. Енді осындай жағдайда Құдайдың бізге үкім түсті тағы да. Не керек? Тығылып қойған нұрлар бар. Ол нұрды қалай ынған? Сол мына білімді қауымның, тарихшыларының осы кітап жазған қанша 16 том кітап жазған екен Абылай хан атаны бүкіл дүйі тарихқа дәлелдеп. Осылардың тек қана білім қуып, ақыл сондай адасқандығын білдіру үшін кезінде Абылай хан атамызды өзінің туған өскен жерінде сол жерде құпия жерлеткен ғой. Сол жерде сарбаздарын еткен. Сол жерге енді Абылай хан аты арқылы нұрдың көзін ашатын қып күні бұрын бұл Құдайдың жобасы. Сон бізге жобаны астырды. Сол жобаны аштырды, бірақ енді сол нұрды алуға бізге бәрі біздің ішіміздегі қорқыныштарымыз жүрмейді. Өйткеніге біз ана білімді жазып қойған, ол Түркістанда жерленді деген біз оны аса алмаймыз. Осындай қорқыныштарды жеңген мына қарсылықтар жеңісін мына екінші оның тағы әр нәрсенің жобы бар Қабанбай батыр. Қабанбай батыр және бір жағынан өзінің сарбаздарымен сөзге жерлегенде ол Қытай жақтағы біздің шекара белдеуіміз ғой. Қабанбай батырдың нұрын ашты. Сен енді қазір сол Қабанбай батыр мынау бүкіл халықтың ішінде қорқыныш салып жүргендердің бәріне мінекей ескертіп жатыр. Мынау жұрттың мынау таза деген қорқыныштарын алып тастап жатыр. Халық шамалда болса тыныштала бастады. Келді осындай. Ауа райының өзі Астананың өзінің ауа райы мынандай болып тұрғаны, қазір енді осыған енді осы қорқыныш кеткеннен кейін екінші қадам бар, сол енді еркектердің бел қуатын арттыратын Абылай хан басында тұр. Кез келген мына импотент әртүрлі белсіздікке ұшыраған еркектер Абылай хан атаның басына сол құрбандықпенен қайта-қайта зираттайтын болса, орнына келеді. Әтектік жойылады. Рухани әтектік жойылады. Келген еркек мына ел басшылары сол мына Абылай хан атаның басын зираттайтын болса, онан да адамда өзі мына потенциясы көтеріледі. Оны қазір потенция дегенде тікелей түсінеді. Иә, ол енді еркек иә, жыныс қатынасқа айтты. Ол жыныстық қатынас сен жынмен бола бересің, бірақ ол сенің ұрықтық күшің. Потенция дегенде жыныстық қатынасқа деп. Иә, жоқ, ол сенің еркектік қуатың ғой. Еркектік қуатың ол жоқ. Бой қуаты. Оның бой қуатың сенің онда оған потенцияға сенің жанның қуатта кіреді. Оған сенің жындық таза қуатыңда кіреді оған. Оған сенің ақылыңда кіреді оған. Оған сенің мына қайратың осын бәрі кіреді де бұл айналып келгенде. Потенция дегенге адам сонда еркектердің мына өзіндік мына сұсы пайда бола бастайды. Міне Құдайдың бергені. Бірақ осының өзінің мына терістеуге, осыны болдырмауға қызмет жасап жүрген орын алдымыздағы мына жастарды кәдімгі улап қойған олар мас кәдімгі. Соны кезінде пайғамбарымыз айтқан әйел менен жастар мастық қандан деген. Осы жастар қарсы күресіп жатыр. Оны айдап салып жатқан осы биліктің өзі қазір осы ақпараттық түрде олар қажет етіп өйткені неге? Бұл жерде біліп отыр қазір билік, ел билік халықтың алдында масқара болады. Өйткені неге? Айналып келгенде біздің ғылымсыз, ғылым мектебінсіз, біз тарихымызсыз, ғалымдарсыз бәрі ел билік ол өмір сүре алмайды. Ел билік соның айналтқан шәкірттері ғой. Енді олар өзінің шыққан мектебін қалай олар аяқ астынан халыққа мазақ қояды. Бірақ Құдайдың құдіретінің кереметінің көзі сол бізді жоқтан бар қылды, жаманнан боқтан кәні бізді адам қылды ғой. Енді ғой қазақты да осындайдан қайттан тәрбиелеу басталып кетті қазір. Бұл міндетті түрде ертең қандай хикметін ашады. Абылай хан атамыздың мұрағаттары табылады. Халық енді Абылай хан атаның басына өзін өзі шақырып басталды. Енді халық ағылатын болады Абылай хан атаға. Шетелден келетін болады мінекей. Өйткені аянмен көрсете бастады ғой. Халық осы жерден әртүрлі мысалы мынау дауна сияқты аурулар
әртүрлі аутизм дейді, мына естілікті сол Абылайхан атаның басынан жазыла бастайды. Енді Қабанбай батырдың басынан адамды жүректілік болады, мына қорқыныш кетеді, мына жынарулар тазара бастайды, бұлақтар ашыла бастайды. Бәрі амал жоқ, халық осындай қылмен ел білік амал жоқ, бастары салбырап, мұны зерттеуге мойындауға тура келеді мінекей. Зерттемей отыр ғой сол. Зерттеуге қазір қырсығып отыр. Осыған байланысты енді бұған себеп не болып отыр енді? Әр нәрсенің өзінің себебі бар. Бізге осы енді осындай ойпат жерлерді аша беру керек, аша беру керек.